Соңғы жарты жылда Нұр Отан партиясы мүшелерінің саны 25 мың адамға қысқарды. Партия қатарынан шығарылғандардың ішінде сыбайлас жемқорлыққа жол бергендері бар. Партиялық бақылау комитеті тәртіпті күшейтуге кірісті. Бұл шара науқаншылдық емес, бұл партия сапасын жақсартуға бағытталған жүйелі жұмыс. Әсіресе партиялық тәртіп пен жарғы талабын өрескел бұзғандар мен мүшелік жарнаны төлеуден жалтарғандардың ісі жіті қаралуда. Саннан гөрі сапаға мән берудеміз, дейді партияның белсенді мүшелері.